Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып алыңыздар. Қарағанды маңындағы Новодолинка елді мекені кәрізден аққан ластың арасында батып бара жатыр. Кім істейді 20 мың теңгеге слесарь анау боққа кіреді ме? Адам кіре ме сол? Қаламыздағы Лабадай көшесінің 43-ші үй тұрғындары да жылусыз отыр. Сөйтіп киініп мәжбүр боламыз енді жүруге. Несегінде үй суық, обогреватель білем. Что делать? Шаһарымыздың жолаушы тасымалдаушы көліктері қысқа дайын ба? Қалалық мәслихат депутаттары осы мәселені талқылады. Қарағанды маңындағы Новодолинка елді мекені кәрізден аққан ластың арасында батып бара жатыр. Осылай деген тұрғындар біздің редакциямызға шағымданды. Бегіне сенген жергілікті халық орын алған мәселенің шешімін 5 жыл бойы таппай жүрген көрінеді. Сондай ақ көшелердегі құдықтардың да беттерде ашық жатыр екен. Оны сондағы ел өз беттеріме бітеп жауып қойыпты. Мәселенің мән жайын Айман Сағатай біліп қайтты. Мы все лето так же наш квартал. У нас вот такие маленькие дети. Вызываем бесполезно. Пока вот Акиму, зам Акима позвоним, приедут, откачают, когда вот уже до скандала доходит. Тогда откачают. А толку, что они откачают? Они откачали, мы по разу постирались, три дня все, у нас весь двор, у нас вот так же пройти невозможно. Бұл әден араз болған халықтың шағыма. Олардың табосы елді мекендегі су құбыр жүйесіне жауапты мекеме жұмысына көңілдері толмайды. Жыл бойы тыным таппай алысқан мәселелердің бірі құдықтан асып аққан су. 58-ші жылдан бері жөндеу көрмеген кәріз құбырлары тозығына жетіп бізге жарамай қалған. Міне аулада көл болып жатқан кәріз суларынан зардап шеккенімізге 7 жыл болды. Бүгінгі таңға дейін шешімі табылар емес, тек мәселені бір-бірінің жауабына итергендер. Қаражатты да төлеп жатырмыз, ол қайда кетіп жатқаны беймәлім. Құбырлар мәселесі бір, екінші мәселе көшедегі құдық беттеріндегі қақпақтар. Олар мүлдем жабылмайтын көрінеді. Темір десектерді ақылы қабылдаған күннен бастап, ұрылар біреуін қалдырмай жоқ қылған екен. Ауылда кішкентайлар бар, ата-аналарды алаңдататыны да осы. Сол себептен әрқайсысы өз әрекетін жасап әлек. Жергілікті тұрғындар мынандай әдіспен құбырдың бетін жабуға мәжбүр. Қазір біз осы құбырдың ішінде не бар екенін қарайтын боламыз. Бұл елді мекеннің ескірген құбыр жүйелерін жаңарту үшін 2013 жылы сметалық құжаттарды әзірлеуге бюджеттен қаржы бөлінген. Ал келесі жылы ескірген кәріз құбырларды жаңартуға елді мекен басшысы биліктен 549 миллион теңге сұрап отыр. Былтыр қалалық акиматынан 6 миллион 620 мың бөлінді. Және мәселені шешу бойынша ол үшін қазір сметалық бүкіл құжаттар дайындалып жатыр, қазір госэкспертиза өтіп жатыр. Ол шешімі келесі жылы табылады деп ойлаймын мен. Елді мекен тұрғындарының айтуынша, мұндағы құдықтардың бірінде қақпақ жоқ. Мұның қаншалықты рас екендігін анықтау барысында қатар тұрған үш шыңыраудың біреуінде де бет темір таппадық. Новодолинск елді мекенінде мынандай ашық құбырлардың түрі бірнешеу, міне тағы да біреуі осындай. Жергілікті билік қараусыз қалған құдықтарға тұрғылықты халық қарау керек дегенді айтады. Соның себебі болу керек осында қызмет көрсетуге келген су құбыр жүйесі мекеме басшысы өзінің де мәселеден басы қатқанын айтып отыр. Кім істейді 20 мың теңгеге слесарь анау боққа кіреді ме? Адам кіре ме сол? Бізде 18 ақ адам істеп жүр қазір. Бізде адам жетіспейді. Оған төлейтін ақша жоқ, оған тариф жоқ. 2007 жылдан бастап тариф көтерілмеген. 2007 жылдан бастап осы биыл ғана көтерілді. Қандай жұмыс? Жұмыс бәрін керек десеңіз тоқтауға айналды жұмыстың бәрі. Біз мынау есіктің алдындағы құдық емес, өзіміздің құдықты тазартатын адам жоқ, қысқа дайындыққа жоқ, керек десеңіз. За такое надо золотые деньги им давать. Вот знаете, откроет колодец, я лично вот, у меня колодец против кухни. Я говорю, ё-моё, и сколько же вам оплачивают? 25. Да за такое добро лучше и вообще не работать. Надо ценить их труд, поэтому там и не держатся. Бірақ бастарына шаң жуытпауды әдетке айналдырған жұрттың арасында су мен кәрізге төленетін айлық жарнаны төлемейтіндер де бар көрінеді. Прежде чем жаловаться, надо посмотреть, заплатила ли ты за воду или канализацию. Вот. Потом посмотрите свои дворовые колодцы, что мы там вытаскиваем. Тряпки, предметы гигиены, значит, губки для мытья посуды. Это не первый раз. Мы
берем деньги не за того, что мы хотим нажиться, а чтобы вы в последующем думали головой, что туда бросаете. Думали головой, понимаете? Байбалам салған халық пен қызмет көрсетуге құлшыны станысқан Новодолинка елді мекенінің тыныс тіршілігі бүгінгі таңда осы. Естеріңізде болса, былтыр Теміртау қаласындағы қайғылы жағдай дәл осындай ашық қалған құдықтардан орын алған. Аймаз Ағатай, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда Майқұдық ықшамауданынан басқа Лабадай көшесінің тұрғындары да жылусыз отыр. Онсызда алғал басқан бес қабатты тұрғыны мемлекеттік үйлерді жаңғыртып жаңарту бағдарламасына ілігіп жылудан қағылған. Шілде айында басталған жұмыстардың қашан аяқталатыны әзірге белгісіз. Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ. Сөйтіп киініп мәжбүр боламыз енді жүруге. Несегінде үй суық, обогреватель білем. Что делать? Алты баланы қамқорлығын алған Асия Ибрагимова бар жоғы жет айлық сабиді осылайша қымтап отыруға мәжбүрміз дейді. Өйткені онсызда жылу қосылмаған пәтерлердегі жағдайды мемлекеттік бағдарлама одан сайын қиындатқан айтуынша, ақыр алты баласының біреуі суыққа шыдас бермей, ауыр халде емханаға жеткізілген. Мына үй азынап кетті суық түскеннен кейін. Соның бәрі ана бала, бір балам ауырып қалды. Оған са жатыр әңгенін. Енді былай неткенде енді не білен отырбыз өзіміз, обогреватель білен. Сол. Күз келгенше шатыры да жабылмаған тұрғын үйдің қабырғалары көгеріп, пәтердегі температура 10 градустан аспай тұрғанын көрінеді. Осыдан үш апта бұрын қала бойынша қосылған жылу бүтін бір тұрғын үйге әлі жетпеген. Бұдан өзге өткен хабарымызда Майқұдықтағы 4 тұрғын үйдің 500-ге тарта халқы да жылусыз қалғанын айтып едік. Жылудан қағылып, аңыраған баспаналарда қалған жұрт басшылыққа телміріп отырудан басқа амалымыз жоқ дейді. Мемлекеттік бағдарламасы аясында жүргізіліп жатқан жұмыстар созылып кетті. Шілде айда басталған еді, әлі жүріп жатыр. Ал күн болса суытып барады. Ал Қарағандыдағы 2285 үйлерге жылу түгелдей берілді деген әкімдіктегілер жергілікті атқарушы билік өз жұмысын атқарды деп сендірді. Бірақ қазанның бірінен бастап ауа райы күрт суытқан облысқа жылу қосылғанмен, кейбір нысандарға жылудың жетпегенін шенеуніктер білсе де ескермей отыр. Жылу беру маусымы бірінші қазаннан басталды. 8-ші қазанға дейін біз 90% үйлерге жылу беруді аяқтадық. Ал ауа райын болжаушы мамандар биылғы қыс жылдағыдан ерекшеленбейтінін айтады. Аязды және боранды күндер екі есе көп болуы мүмкін дейді олар. Біздің облысымыздағы ауа райы құбылмалы болады. Жақын күндері жаңбыр жауады, қатты жел соғады, ал кейін қар жауып боран болады. Мұндай күн райы айдың 20-сына дейін сақталады, ал қыз жылдағыдай өте суық болады. Ал қайта жөндеу мемлекеттік бағдарламасын іліккен Лабадай көшесіндегі көпқабатты тұрғын үйде жұмыстар тәулік бойы жүргізіліп жатыр. Бірақ шілде айында басталған ол шаралардың қашан аяқталатынын жергілікті билік өкілдері де дөп басып айта алмай отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаққан Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кәсіпкерлер назарына 23 қазан күні қаламыздағы облыстық Нұр Отан партиясы ғимаратында Қарағанды облысының өндіріс потенциалының даму перспективалары атты республикалық форум болып өтеді. Оған мемлекеттік қызметкерлерімен қоса Қазақстан Республикасының парламент сенатының депутаттары және ұлттық компания өкілдері мен еліміздің әр облысынан келген қонақтар қатысады. Форумның негізгі мақсаты Қарағанды облысының өндірістік және инвестициялық потенциалын таныстыру. Сондай-ақ форум отандық өндірушілермен, ұлттық компания мүшелерімен орта және шағын бизнес арасында байланыс орнату. Форум барысында Қарағанды облысы әкімдігі және өңіріміздегі бірнеше ірі компаниялар арасында меморандумға қол қойылады деп жоспарлануда. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона.
Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Шахарымыздың жолаушы-тасымалдаушы көліктері қысқа дайын ба? Қалалық мәслихат депутаттары осы мәселен талқылады. Ағымдағы жылы автопарк қызметкерлерінің басым бөлігі арнайы жұмыс киімдеріне қол жеткізген болатын, тіпті спутникті желідегі GPS көлік бағдарын бақылауда орнатылды. Жұмыс барысының қалай жүргізіліп жатқанын бақылап қайтқан халық қалаулылары барлық автопарктерді аралап шықты. Қалалық мәслихат депутаттары 9 автопарктің қызметін бақылап шығу үшін 3 топқа бөлінді. Соның біріне біздің түсірілім тобымыз барып қайтқан болатын. Қолдарында жаңа үлгідегі киімдер, жоғары жалақы, көліктерде GPS. Мұның барлығы дерлік әкімдік пен автопарк иелері арасындағы меморандумның жемісі. Халық қалаулылары алғаш атпасын тіреген нысан нөмір 3-ші автопарк болды. Мекеме басшыларының алға қойған міндеттері де айқын. Сөздерінше, ескі көліктердің басым бөлігі келер жылдың басына дейін ауыстырылмақ. Сонымен қатар депутаттар автобус тұрақтары мен цехтарды аралады. Бізде қазір 11 жылыту қазандықтары бар. Ол бізге жылына 400 мың ватт өндеуге мүмкіндік беріп отыр. Техника жағын айтсам, 10 көлікті жаңа жылға дейін алуды жоспарлап отырмыз. Қоғамдық көліктер қала тұрғындары үшін қызмет атқаруда. Олардың сапасы мен жұмыс тәртібі әрбір жолаушыға маңызды. Тіпті автопарк иелері жаңа қызмет киімдерін көрсетіп, назарға ұсынды. Манас кәсіпорнында болған депутаттар сатып алынған бірегей үлгідегі жұмыс киімдермен көліктерде орнатылған GPS-ті тамашалады. Бұл тасымалдаушы ұйымда 2 қалалық және бірнеше қалааралық маршруттар бар. Мекеме басшысы Иван Гадинчук депутаттармен әңгімелесе отырып, жеткен жетістіктер мен қиындықтарға тоқталды. Сонымен қатар жолаушылардың құқығы мен шағымдары жөнінде сөз қылды. Біз үшін әрбір жолаушы азаматтардың тасымалдаушы көліктерде орын алған шағымдары мен өтініштері маңызды. Қандай да бір шағым болса, алдымен автобустың кондукторлары мен жүргізушілерін тергейтін боламыз. Қоғамдық көліктердегі келеңсіздіктерді болдырмауға тырысамыз. Қалалық мәслихат депутаттарының назарына ілінген келесі нысан «Экспресс И» фирмасы. Бұл жерде халық қалауларына онлайн түрде арнайы сайттан кондуктор мен жүргізушілердің киім үлгілері көрсетілді. Аталмыш автопаркте 2 қалалық және саяжайлық маршруттар бар. Барлық автобустар бейне тіркеуге алынған. Кездесу барысында мәслихат депутаттарының сауалдарына автопарк иелері жауапсыз қалмады. Біз күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізбейміз. Бізде барлық техника жаңадан алынған. Тек 20% ғана ескі. Сондықтан қазіргі ахуал біраз уақыт тоқтаусыз жұмыс істеуге жеткілікті деп ойлаймын. Сонымен қалалық жолаушы тасымалдаушы көліктердің басым бөлігі қысқа дайын. Ал шешімін таппаған сұрақтарды мәслихат депутаттары арнайы комиссия отырысында талқыға салатын болды. Мақсат Бесенаев, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Менің елім Каспийден Алтайға дейін автоэкспедициясы Қарағанды қаласына келді. Кеншілер шаһарының орталық көшелерін аралаған экспедиция мүшелерін облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев арнайы қарсы алды. Тілек картасына өз қолтаңбасын қойған Әбішев оларға ізгі тілегін білдірді. Болса Қазақстанды құратын және 2050 стратегиясын іске асыратын жастар болып табылады. Сол себепті экспедиция қатысушылары бүгінгі шараны өңірдің жетекші жоғары оқу орындарының Аталмыш экспедиция Маңғыстау облысы әкімінің қолдауымен құрылып отыр. Олар отандық болып саналатын 5 автокөлікпен айға жуық уақыт бойы Қазақстанның барлық өңірін аралап шықпақ. Экспедиция құрамында кәсіби жүргізушілер, медицина қызметкері, әкімші, блогер, журналистер, өнерпаздар, фотосуретшілер барлығы 20 адам бар. Экспедиция түпкі мақсаты патриотизмді ояту мақсатында ішкі туризмді дамыту дейді насихаттаушылар. Еліміздің әр өңірінің өз ерекшелігі бар. Мақтан тұтатын жетістіктері бай, тарихы, көрген адам сүйсінетін табиғаты бір бөлек. Осының бәрі экспедицияға қатысушыларды үлкен әсерге бөлеген олар жасырмады.
Қарағанды біріншіден ол бүкіл қазақстандықтарға белгілі шахтерлардың астанасы дейді. Одан кейін Теміртауда біздің елбасымыз жұмыс жасаған жас кезінде осы жерде өзінің еңбек жолын бастаған. Сол бүгін қатысушылармен соны көріп күшті әсер алдық. Киелі Маңғыстаудан бастау алып, Атырауға аялдап, Оралға тоқтаған экспедициялар мүшелерінің Қарағанды 7-ші аялдамасы. Енді олар Павлодарға бағытталды. Жоба соңында сапар туралы фильм түсіріп, 16 аймақ туралы фотокітап шығаруды жоспарлап отыр. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Азаматтық қоғам институтының өкілдері Қазақстан 2050 стратегиясының жүзеге асу барысын талқылады. Конференцияға қатысқандар қоғамдық ұйымдардың мемлекеттік органдармен бірлесіп атқарған жұмыстарын тілге тиек етті. Кеншілер шаһарының 80 жылдығына орай ұйымдастырылған шараға жергілікті билік өкілдерімен қоса Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері де келді. Жиналғандар елбасының дамыған 30 елдің қатарына кіру үшін алға қойған міндеттерді орындауда Қарағанды өңірінің рөлін талқыға салды. Енді ең басты мақсат қойылды, ол әлемдегі дамыған ең дамыған 30 елдің қатарына қосылу. Енді әрине осындай міндеттерді орындау кезінде біздің Қарағандының рөлі өте зор, өйткені Қарағанды Қазақстандағы индустриалды аумақ болып айналады, өндірісі дамыған аумақ болып есептеледі. Басқосуда бірқатар проблемалардың шешу жолдары да қарастырылды. Жергілікті билік алдағы 10 жылға үлкен жоспар дайындауда. Оның ішінде әр жылда 3 мектепке дейінгі мекемелердің құрылысын жүзеге асыру да көзделген. Сөздерінше сол уақыт ішінде қаланың жолдары да кеңейе түспек. Ал шаһардың абаттандыру жұмыстары кешенді түрде атқарылады. Центральный Казахстан накоплен определенный опыт сотрудничества власти и гражданского общества, социального партнерства. Ярким тому примером совместной работы стали знаковые для Караганды проекты «Замандас», «Мы карагандинцы» и многие другие, которые прославили Караганду далеко за ее пределами. Біз Қарағандылықтарымыз атты фестивалінің аясында өткізілген шарада қатысқандар елбасының қойған міндеттерін орындау үшін барлық қарағандылықтармен де жұмыс жасайтындарын атап өтті. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Долинка кентіндегі саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу мұражайы өткен ғасырдың айнадай көрінісінен қалған айғақ. Тәуелсіздікке қол жеткізген еліміз үшін өткен ғасырдың ойраны мәңгі ұрпақтың жадында сақталды. Тәртіп сақшыларының ұйымдастыруымен мұражайға саяхат жасаған балалар тарих беттерінен де хабардар болып қайтты. Тіпті сол сұрапыл заманда бейнелеу арқылы жастар сыналарына патриоттық сезімдерін оятты. Долинка кентіндегі саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу мұражайында тәртіп сақшылары теріс жолға түсіп, заңға қайшы әрекет жасаған балаларды алып келді. Басты мақсат жастарды өткен ғасырдың азапты күндерімен қатар тәуелсіздікке жеткен жетістіктерді дәріптеу, патриоттық сезімдерін ояту. Саяси қуғын сүргін мыңдаған жазықсыз адамдардың қаны мен көз жасына суарылған тарихтың шерлі беттерінің бірі болып қала бермек. Жеткіншектерге жетекші болып келген тәртіп сақшысы бұл саяхаттың тиімді тұстары барына сенімді. Өткен ғасырда әкімшілік жазалаушы жүйе еңбектеген сәбиді де, еңкейген кәріні де, болысы нәзік әйелді де аяған жоқ. Азапты күндерден қалған естеліктердің жасөспірімдер үшін пайдасы тиеріне сенімім мол. Осындай саяхат әлі де болса жалғасын табатын болады. 1937-1938 жылдардағы қанды оқиға жаңғырығы мәңгі ел жадында. Нақақтан нақақ ұлтымыздың көз ашық көкірек ояу азаматтары ұлтым деймін деп ұлы қылмыс жасап, халқым деймін деп халық жау деген жала жабылып атылып кетті. Талай бейбіт отбасыларының оты өшіп, ана жесір бала жетім қалды. Сол заманның көрінісін көрген балалардың саналарына сансыз сұрақтар тізілді. Олардың айтуынша бұл саяхат жүректеріне елге деген сүйіспеншілік туғызған көрінеді. Экскурсия в Карлаге нормальная. Мен дәл осында жер бізде бар деп еш ойламаппын. Шынымен халықтың басынан өткен қиындықтарға толықтай көзім жетті. Анаға тіпті адам баласына деген сүйіспеншілігімен рухани байлығымды арттырдым. Тіпті темір тордағы жансыз адам көргенде шынымен де тірі адам ба деп қалдым. Бұл жер ешқашан есімнен кетпейтін болады. Ұлты мен діні, тілі мен діліне қарамастан мыңдаған адамдар тоталитарлық жүйенің диірменіне түсіп, туған жерлерінен аяусыз айдалып, түрмелерде жазықсыз көз жұмды. Бүгінгі жас ұрпақ үшін азат тәуелсіз Қазақстанның әрбір азаматы үшін оларды еске алу және есте сақтау қасиетті парыз. Мақсат Бисенаев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарашаның 19 күні таңғы сағат 7-ден бастап қазақ боксының серкесі Ақшта атақты боксшы Рубиомен күш сынасады. Сонымен бірге тағы да бір Қарағанды бокс мектебінің түлегі Руслан Мадиев та кәсіпқой рингтағы тұсаукесер кездесуін өткізбек. Осыған орай тілшіміз Талғат Қали жергілікті бокс мамандарымен Головкиннің жанкүйерлерімен кездесіп, олардың осы кездесу туралы пікірлерін біліп қайтты. Бұл мықтылар айқасында Головкинге бой 180 сантиметрлік мексикандық былғары қолғап шебері Антонио Рубио қарсылық көрсетпек. Рубио кәсіпқой бокста 59 кездесу өткізсе, Геннадий 30 рет кездесу өткізіп, барлық қарсыластарын жерге қаратқан. Қазіргі уақытта мамандардың көбі Головкиннің айқын басымдықпен жеңіске жететініне сенімді. Кейбірі кездесу 5-ші раундта аяқталады деп болжам жасап та қойған. Мои прогнозы. Менің болжам бойынша Геннадий Головкин айқын жеңіске жету керек. Оған сенімдімін. Боксшылар тілімен айтқанда кездесу тағдыр 2-ші раундта шешіліп, Гена 3-ші 4-ші раунд соңынан кейін алтын белдіктерін қайтан тағатын болады. Я бы очень хотел. Мен оның жеңіске жеткенін қатты қалаймын. Солай болатындығына сенемін. Ол тек жеңіске жету үшін ғана шығады. Дайындығы өте күшті. Но если Гена будет готов. Егер Гена 100%-ға дайын болса, біздің батырымызды жеңе алмайды. Ешбір боксшы жеңбейді де. Ол кездесу барысын 1-2 раундта шешіп салуы мүмкін. Рубиомен кездесуде Головкиннің жеңіске жететіндігіне қарапайым бокс жанкүйерлері де сенімді. Олар қазақ боксының мықтысы 5-ші раундқа жеңіске жететіндігін болжап отыр. Геннадий Головкин очень хороший боксер. Мне кажется, одержит победу в течение 5 раундов максимум. Геннадий Головкин негізі ертеңгі кездесуінде менің ойымша 7-ші раундқа дейін жеткізбей жеңуге тиісті. Қарсыласы өте мықты. Қазір временный чемпион дейміз ғой орыс тілінде. Несе обладатель. Хотели бы, чтобы оба победили. Это наши ученики, наши каргандинские, которые показывают наилучший результат в профессиональном боксе. Бұл кездесуде Геннадий Головкинмен бірге тағы да бір қарағандылық боксшы Руслан Мадиев өнер көрсетеді. Ол жарыс Русланның кәсіпқой бокстағы бірінші айқасы. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспан, бірінші қараған телернасы. Қарағандылық каратэ спортының шеберлері Ресейдің Барнаул қаласында өткен біріншілікте 5-6 жүлдені қанжығаларына байлап жалпы есептің көшін бастап қайтты. Ең ауыр салмақта Владимир Гриневецкий 2 алтын медальді қанжығасына байлап Кеншілер шаһарының абыройын асқақтатты. Владимир Гриневский Қарағандыдағы каратэ спортын дамына ерекше үлесін қосқан азаматтардың бірі. Өзі жаттықтырушы қызметімен бірге үлкен додаларда өнер көрсетіп, ел абыройын асқақтатуда. Әлемдік азиялық додаларда топ жарған спортшы Барнаулдағы Ресейдің ашық біріншілігінде қарсыластарының барлығын тізе бүктіріп, тағы бір рет мықты екендігін дәлелдеді. Мен абсолюттік категорияда өнер көрсетіп, жарыстың 2 дүркін чемпион атандым. 3 кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеттім. Бірінші қарсыласым ресейлік шебер болды. Онымен былтырда кездескен болатынмын. Осы жылы мен биіктен көріндім. Финалда қарағандылық спортшы Александр Трошкинмен кездесіп, достық жеңді. Бірақ алтынды мен алдым. Барнаулда жалауын көтерген турнирді әлемнің 20 елінен жиналған 250-ден аса спортшы қатысып, жүлделерді сарапқа салды. Байрақты бәсекеге біздің елден барғандарының барлығы еліміздегі кілең мықтылар болатын. Соның ішінде Кеншілер қаласының намысын 17 спортшы қорғап, 5 алтын, 2 күміс, 3 қола жүлделерді қоржындарына салды. Соревнования проходили. Жарыс Барнаулда өтті. Қала үлкен, спортты жақсы қарқынмен дамыған. Көптеген елдердің өкілдері келді. Ашық турнир болғандықтан Испания, Жапония, Чили елдерінің өкілдері ерекше көзге түсті. Осының бәріне қарамастан арқаның арландары мықты екендіктерін паш етті. Ересектермен бірге жасөспірімдер де команда қоржынына медальдар салды. Солардың арасынан Алексей Рясков пен Дани Раздабреевтер ерекше көзге түсіп, жеңіс төрінен көрінді. Я занял первое место. Мен 14-15 жасар балалар арасынан ең ауыр салмақта 1-ші орын алдым. 4 кездесу өткіздім. Барлығы қиын болды. Ресейліктер мен астаналықтар қарсыластарым болды. Я там выступал. Мен ол жарыста өнер көрсетіп 1-ші орын алдым. Мен 40 келіден жоғары салмақта айқасқа шықтым. Барлық қарсыластарымды айқын басымдықпен жеңдім. Енді өмірімнің ақырына дейін осы спортпен айналсам. Енді Кеншілер шаһарының спортшылары республикалық, халықаралық жарыстарға дайындалмақ. Сонымен бірге 2015 жылы Жапонияда тұсауын кесетін әлем біріншілігіне де дайындық жасау көзделіп отыр. Талғат Қалиұлы, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы.
Бүгінге келіп түскен басты жаңалықтар осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.